10-сыны оқушысы Жансерік Камал жарық атты мобильді қосымша шығарды. Бағдарлама дыбыстық хабарламаны 100-ден аса тілде жазбаша мәтінге айналдыра алады. Сонымен қатар сауалдарға жауап та береді. Жасөспірім тың жобасымен республикалық байқауда топ жарды. Жас ғалым ойлап тапқан мобильді қосымшаны бүгінде Google Play Market'тен жүктеп 150-ге тарта адам қолдануда. Қазір жарықты көптеген адамдар пайдаланады. Сонымен қатар бұл қосымшаның негізгі мақсаты барлық адамдарға олардың уақытын үнемдеу. Bunu hazır benim bakılavım boyunca köp okuşlar paydalanadı. Özünün kündelikli ömüründe bir kosumça akbaratlar izleyu barısında, kitaplar izleyu barısında paydalanadını bakılav oturamın. Ben de toğı statistikası bar. Kosumça məlumet berip ketet. Eğer gazır okuğa yerinip tırsanız, kısaca məlumetler sorasanız da boladı. Mobilde kosumça okuşının alğashkı jobası emes. Жансерік демалыс орындарына келген қонақтарға сусын жеткізуші қолғанат роботының макетін жасап шығарған. Ақылды робот ақпараттық және бағдарламалық жасақтамадан тұратын арнайы платформа арқылы жасалған. Ол дыбыс жазатын сайт арқылы қазақ тілінде сөйлей алады. Яғни бұны болашақта біз жасалған интеллектті қолға бар, яғни осы колонкаға кадрды сақтамаған дауыстарыңыз жазылады. Салқын сусын ішіңіз, сусын бөтелкелерін алып болғаннан кейін жабу батырмасын басыңыз. Республика ғылыми жобалар байқауында республика кезінен 3-ші орын алдым осы роботпен. Бұл роботтың негізгі мақсаты, яғни қонақ үй мейрамханаларда келген адамдарға сусын ұсынып, олармен сөйлесіп, олардың көңіл күйін көтеруге плюс бір элемент ретінде қарастырылады. Сосын бұл роботтың жақсы жағы, шетелдік туристерге бір ерекше эмоция қалдыратын Қазақстанның бір есте қаларлықтай бір плюсы болады деп санаймын. Қолғанат деп атауының өзі бір ерекше атау. Біз жай ғана көмекші деп қойған жоқпыз. Қолғанат деп астарлы мағынада, яғни қазақ тілінің кең бай тілінде көп қой сөздер, солардың ішінде қолғанат деп бір әдемі атауды қоюды ұйғардым. Дарыды жасөспірім өткен жылы Сарыағаш туризм қосымшасын іске қосты. Курорттық аймақ туралы толыққанды ақпарат ұсынатын қосымшаны бүгінде 300-ден аса адам қолданады. Республикалық конкурста жүлделі орын иеленген жобаға қызығушылық танытқандар да жоқ емес. Өзінің шығармашылығымен жоғары деңгейде танылып жүрген 10-шы сынып оқушымыз Камал Жансеріктің де қабілеттерінің ашылуында ұстаздарымыздың еңбегі өте жоғары. Бұл ретте оқушы әзір түрлі ғылыми жобаларда, интеллектуалдық сайыстарда жоғары нәтижеге жетіп жүрген жалпы ұстаздарының бірлесе атқарып отырған жұмыс деп есептеймін. Оқушыны шығармашылық сайыстарға дайындауда пәндік білімде өте маңызды жоғары орынға ие деп есептеймін. Бұл ретте информатика пән мұғалімі Агибаева Қарлығаш апай менен Байболова Эленор апайдың еңбектерін жоғары атап өткім келеді. Сонымен бірге мынау өзіміздің 10 сыныптың оқушысы өте қабілетті, шығармашыл, әрдайым түрлі ойларда жүреді. Бір қандай да бір жаңалық ашқысы келеді, қоғамға ыңғайлы, тиімді бір өзінің жобаларымен үнемі ізденісте жүретін оқушы. 15 жастағы сарыағаштық жас ғалым қазір өзі сынды оқушыларға интеллектуалды ойын жасауды қолға алған. Жансеріктің алдағы мақсаты ғылым мен техниканың тылсым тұстарын барынша терең меңгеру. Оқушының бұл бағытта алға қойған мақсаттары да толағай. Гүлдана Сидрасова, Абзал Тұрабеков, Фотор Арт телеарнасының жаңалықтар қызметі.